7 күндік асқа шақыру. Анамыз Төлебай қызы Оразгүл Тәңірберген келіні. Дүниеге келеді адам, кетеді адам. Кімге қоныс болмаған дүние жалған. Алланың бұйрығына дауа бар ма, өзі берген өмірін өзі алған. Сіз жоқсыз арамызда, жылап қала бердік біз артыңызда. Орның қалды ойсырап асыл анам, не қыларсың, не істерсің бұл тағдырға? Не істерміз, өмірге бағынамыз, еске алып өзіңді жабығамыз. Сол бір асыл бейнеңді жан анам-ай, әжем-ай, аңсаймыз да бәріміз сағынамыз. Құрметті ағайын туыс бауырлар, құда жекжат, әріптестер, кластастар, коллективтер, көрші қолаң, дос жарандар және анамыздың көзін көрген барша жамағат. Баршаңызды анамыз Төлебай қызы Оразгүл Тәңірберген келінінің 7 күндік асына қатысып, Құранның ішінде болуларыңызға шақырамыз. Мекен жайымыз 18 қазан 2023 жылы сағат 19:00-де қонақасы өз үйінде өтеді. Шымкент қаласы, Қайтпас 1, Қаһарман көшесі 134 үй. 19 қазан 2023 жылы сағат 13:00-де 7 күндік асы, Шымкент қаласы, Қаратау районы, Тассай мөлтек ауданы, Алматы трассасы, Боралтай тойханасында өтеді. Еске алушы ұл қыздары, немере шөберелері.